Саламатсыздар ма, қадырлы телекөрермендер, студия қонақтары. Эфирде Нұр Отан партиясы облыстық филиалының Маңғыстау телеарнасымен бірлікте өткізіп келе жатқан ел ертеңі телебағдарламасы. Бүгінгі телехабарымызды облыстық мәслихаттың бір топ депутаттарын шақырып отырмыз. Депутаттық корпус мемлекеттік биліктің халықпен тығыз байланыста жұмыс жасайтын, қоғамның өзекті мәселелерін анықтап, оң шешімдерін табуға жұмыстанатын өкілетті орган болып саналады. Облысымыздағы депутаттық корпустың өлкеміздің экономикалық әлеуметтік жағынан дамытуға қосып келе жатқан үлестері зор. Сондықтан облыстық мәслихаттың депутаттарына жауапкершілік жүгіде айтылатын жасалып жатқан жұмыстардың да ауқымы кең екендігін жұртшылық жақсы біледі. Бүгінгі таңда осы депутаттық корпустың фракцияның облыстық мәслихаттағы негізінен сіздер осы облыстық мәслихаттағы Нұр Отан партиясының депутаттық фракциясының комиссияларын басқарып отырған ең беделді деген депутаттарысыздар. Сондықтан бүгінгі хабарымызда осы фракцияның жанындағы комиссиялардың жұмысына кеңірек тоқталып өтсеңіздер деген өтініш бар. Енді алдымен депутаттық фракцияның әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту комиссиясының жетекшісі облыстық мәслихат депутаты Атқосшы Аманғалиұлы Кетебаевтан бастасақ деп отырмыз. Атқосшы Аманғалиұлы, Нұр Отан партиясының облыстық мәслихаттағы депутаттық фракциясының өзіңіз басқарып отырған комиссиясының өлкеміздің әлеуметтік саласын өркендету бағытында атқарып жатқан жұмыстары жайында бір толымды түсініктер беріп кетсеңіз деймін. Сөз сізде. Рахмет. Жалпы мемлекетімізде елбасшысы 2014 жылы халыққа жолдауында болашаққа үлкен бағдарламаны көрсетті. Бұл жерде нұрлы жер, нұрлы жол атты бағдарламалар әңгіме болды. Мемлекет басқарып отырған басшыларға, министрліктерге осы бағытта көптеген тапсырмалар берілді. Негізгі тапсырма әлемдегі болып жатқан нарыққа төтеп беретін экономиканы қалыптастыру болатын. Соның есебінде мына үкіметке қаражат бөлу мәселесі елдің жағдайын бір қалыпты ұстау керек. Кейбір бағыттарда мына әлем нарығына сәйкес етін, иық тіресетін жұмысты ұйымдастыру үшін тапсырмалар берілді. Солардың ішіндегі үлкен бір бағдарлама бұл нұрлы жер, нұрлы жол бағдарламалары еді. Қомақты қаражат бөрілгендіктен осы бағдарламалардың аясында жасалатын жұмыстарға бақылау орнату үшін Нұр Отан партиясына үлкен жауапкершілік жүктелді. Яғни облыс-облыс ауыл-ауылдардағы Нұр Отан партиясының филиалдарында міндеттемелер қабылданды. Сондай-ақ осы бағдарламаның іштерінде үлкен бір ауқымды бір шараның бірі әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту болатын. Маңғыстау облысындағы партия филиалының жанынан өздеріңізге белгілі осы бағытты дамыту үшін, осы бағытқа сараптама жүргізіп отыру үшін, жұмыстарын тыңдап отыру үшін сараптама тобы құрылған. Осы қасымызда қатынасып отырған партиялас ағаларымыз, бұдан да басқа облыстық депутаттар, мәслихат депутаттары, қала мәслихат депутаттары, үкімет емес ұйымдары, мемлекеттік қызметкердің құрамында осы сараптама тобы құрылды. Сараптама тобы не жұмыс жасайды деген әңгіме туындауы мүмкін. Былай қараған уақытта әлеуметтік инфрақұрылым дамыту енді сөздің өзінде белгілі, бұл әлеуметтік инфрақұрылым. Бұл жерде ең басты мақсат оқу ісі жөнінде болатын. Білім саласы. Иә, білім саласындағы. Соның ішіндегі мына ауысымдық проблемаларды шешу жолдары. Көптеген қаражаттар бөлінді. Мысалы 2016 жылдары, 17 жылдарға салғанда біздің Маңғыстау облысында білім басқармасы, білім саласы бойынша 9 осы жүйеге байланысты 9 нысанның салынуы қолға алынды. Қомақты қаражат бөлінді. 2017 жылы қазіргі уақытта осы сараптама тобының бақылауында Маңғыстау облысында қазір құрылысы қарқынды жүріп жатырған 4 мектеп бар. Бұл мына Мұнайлы ауданында, Жаңаөзен қалаларында.
Оған дейін Түпқараған ауданында, Маңғыстау ауданында, тұна Бейнеу аудандарында 900 арысы 900 берісі 600 орындық мектептер, балабақшалар салынып, пайдалануға берілді. Сараптама тобының негізгі жұмысы құрамында жаңағы сөзімнің басында айтып кеткендей, құрылысшы мамандар да бар. Депутаттардың ішінде құрылысшы мамандар бар. Мемлекеттік мекемелерде құрылыс басқармалары бар. Осы топтардың жұмыс бірігуімен біз 2016-2017 жылдан бері қарай 5-6 рет отырыс өткіздік. Бұл жерде облыс басқармасынан, құрылыс басқармасынан жергілікті немесе мемлекеттік бюджеттен берілген қаражат көлемінде жасалып жатырған жұмыстармен таныстық. Яғни құрылыс басқармасының, я болмаса білім басқармасының осы бағыттағы жұмыстарын тыңдадық. Бірнеше рет Маңғыстау ауданы, Бейнеу ауданына, Жаңаөзен қалаларына, Түпқараған аудандарына жүрмелі тексеру жұмыстарын жүргіздік. Соның нәтижесінде қазіргі 16 жылғы берілген мектептер халықтың игілігіне жұмсалып, қазір өздерінің жұмыстарын жақсы нәтижелі жүргізіп жатыр деп айтуға болады. Соңғы кездегі біздің жақын арада тексеріп қайтқан Мұнайлы ауданы Басқұдық елді мекеніндегі мектеп. Енді атқосшы былай ғой, біздің өңіріміз ең туу көрсеткіштері бойынша да, демографиялық мына көші-қон мәселесі бойынша да республикада алдыңғы қатарда тұр. Жалпы мұның барлығы мына мектептердің үш ауысыммен оқытылуына әкеліп соқтыратын жағдай. Елбасының айтып отырғаны, біздің сайлауалды бағдарламамызда да осы жер-жердегі үш ауысымдық мектептерді жою, үш ауысымдық жүйені жою. Сол мақсатта салынып жатқан мектептер ғой бұлар. Енді бұлар әсіресе Жаңаөзен менен осы Мұнайлы ауданында жақсы сезіліп отыр, қабырғадан қойылып отыр. Осы бағытта жаңағы салынып жатқан мектептер. Енді біздің осы Ақтау қаласында да мектеп салудың мәселесі қалай жүріп жатыр? Ақтау қаласында қазір енді жоғарғы аудандар қазір көптеген үйлер салынып өсіп жатқанын өзіміз көріп отырмыз. Қазіргі кезде салынып жатырған келесі жылдары, келесі оқу жылдарына берілуі керек мектептер бар. Ақтау қаласында қазір берілген мектеп бар. Жаңадан салынып жатқан жоғарғы шағын аудандарда салынып жатырған мектептер де бар. Болашаққа жаңағы жобалық құжаттары дайын, қаражаттары белгіленген, бөлінген бағыттарда бар. Енді шағын аудан ары қарай өсіп атыр, көріп атсыз, ел біледі. Ары қарай да облыстың жоспарлары бар. Жалпы облыс мәслихат депутаттарының негізгі жұмысы бұл құрылыстарды салу емес. Облыстық, мен сөзімнің ретінде айта кетейін, облыстық мәслихат депутаттарының негізгі жұмысы осы елдегі болып жатырған проблемаларға байланысты және болашақтағы болуы мүмкін жүйелі жұмыстарға байланысты қаражат көлеміне ықпал ету. Сала басшылары, басқарма басшылары түсінікті ол өзіне қаражат түскен, өз саласының жұмысының ілгерілеп дамыған жақсы көреді. Біз депутаттар жалпы облысқа қаражаттың тең бөлінуіне көбіне бақылаушы отырамыз. Соның арқасында осы білім басқармасына бөлініп жатқан қаражаттарды тұрақты комиссияда тыңдап отырамыз. Осы үш ауысымдықты жою мәселесін сөз қылып отырамыз. Соның арқасында мына жаңадан салынып отырған шағын аудандарда мектеп әлде салынады. Оны біз ашық айта аламыз және оған сенімдіміз салынатындығына. Дұрыс, рахмет. Енді облыстық мәслихаттағы депутаттық фракцияның тағы бір үлкен маңызды бір комиссиясының біреуі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық инфрақұрылымын, су мен жылу мен жарықтау желілерін жаңғырту, тұрғын үй құрылымдарын нығайту деп аталады. Осы комиссияға облыстық мәслихаттың депутаты, Маңғыстау мұнай газ акционерлік қоғамының материалдық техникалық жабдықтау қызметі департаментінің басшысы Абай Айтбайұлы Құбанов жетекшілік жасайды. Енді Абай Айтбайұлы, өзіңіз басқарып отырған комиссияның жұмысы жөнінде толымдырақ әңгімелеп, енді әлгінде айтқанымыздай, бұл комиссия өте бір халықтың ең бір
көкейтесті мәселелерін шешуге ықпал ететін комиссия деп санаймыз. Өйткені инфрақұрылымдарды дамыту, коммуналдық жүйелерді жүргізу, су мен жылу мен электр энергиясынан тағы басқа да қажет халыққа қажет нәрсенің барын менен қамтамасыз ету жөніндегі барлық мәселені осы комиссия арқылы шешіліп жатқанын білеміз. Енді осы жөнінде бір толымдырақ бір түсінік беріп әңгімелеп кетсеңіз дейміз. Рахмет, өте дұрыс айтасыз. Осы нұрлы жол, нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының аясында ұлттық қордан қаражат бөлінгесін, бұны Нұр Отан партиясы бақылау жүргізеді. Осы бақылауды жүргізу үшін сараптама тобына жұмыстық топ ұйымдастырылған. Сол топқа менен басқа тағы да осы ол мәслихат депутаттары қатысады, кіреді, мүше болып. Олар Нұрпей Сәрсенбай, Ораш, Рабым, Таматарып, Досай және Қуаныш Абдырахман деген әріптестеріміз. Бұл енді әріптестеріміз өте осы жұмысқа белсенді араласады, жүргізуге үлкен сүбелі үлестерін қосып жатыр. Жыл басынан осы біздің топ 6 отырыс өткізген. Бұл енді 6 отырыстың орны ішіне тағы да мына көшпелі отырыс дейміз ғой, нысандарға шығып соларды өткіземіз өзің кестесі бойынша. Әр отырыста осы бізге мүрдігер компанияларды тыңдаймыз, баяндамаларын. Және осы құрылыс басқарма басшыларын әкімшіктің. Соларды тыңдаймыз. Көптеген сұрақтар туындайды ол кезде. Соның ішінде мына көшпелі отырыс дегенімізде, мысалы рейдтерде осы өзіміздің көзіміз көріп келеді, жаңағы көреміз, барамыз, аралаймыз объекттерді. Сол кезде көптеген кемшіліктер көреміз. Мысалы үшін кейбір үйдің жарлары жарық болады, я болмаса мына бір әрбір бөлменің батареялары сол көлеміне жарамайды деген сияқты. Тағы да басқа кемшіліктер, көптеген сұрақтар осы көргенімізді протоколмен жасақтап осы жазбаша түрде сол мөлдірген компанияларға береміз, нұсқаларында береміз. Соны бірақ енді сол біраз мезгіл уақыт өткен кезде біз оларды қайтарып тексереміз. Бұл енді себебі өте өзіңіз дұрыс айттыңыз, өте маңызды сұрақ. Себебі біз мына осы объекттер біткеннің өзіне де барып осы тұрғындармен басқармен кездесіп тұрамыз. Онда өте маңызды сұрақ деймін. Енді осы нұрлы жол бағдарламасы аясында жылу, су және су беру бағыты бойынша Маңғыстау облысында 4 жоба жүзеге асырылды. Бұл жобалар, бірінші жоба бұл деген Ақтау қаласындағы су құбыры, су жылу жаңағы беру, бұл енді 10 шақырымның үстінде ұзындығы, жаңа айтып кетейін, осы 4 жобаға 6 миллиард бөлінді. Сол енді сол екінші жобасы мына жаңа микрорайондар, мына 17, 18, 19, 30 барлығы осы 15 шағын ауданға кәріз тарату желілерін құрылыстары. Үшінші жобасы жоба Ақтау қаласы су тұщыту зауытының өнімдерін көбейту бағыттаған жоба. Төртінші жоба жалпы құны 710 миллион мың теңге құрайтын мұнайлы ауданының Маңғыстау селосындағы мына жылу қазандықтарды ауыстыру. Егер бұрын олар маектен алып отқан жылу болса, қазір мінекей автономный котельный құрылып жылуды сол жақтан алып отыр. Бұл енді нәтижесі бізге не берді? Нәтижесінде енді 10,5 километр жаңағы жылу және 24 километр су құбырлары тартылды. Сонымен қатар осы Каспий су тұщыту зауытына жаңағы қуатын арттыруға жаңа көмегін берді. 2017 жылда бағдарлама аясында Почевшин қаласы мен мына Баутин ауылына су құбырын тарту және
мына оңмаларды мен бирге оңмалар менен бирге жана станциясын суу айдайтын орнатууга 14,5 миллиард мың теңге бөлүндү. Қазіргі таңда мына құрылыс монтаж жұмыстары мына 40%-ға дейін орындалды. Ал енді мына жұмыс бітетін уақыты 2018 жылдың наурыз айы. Нәтижесінде енді Форт-Чепсин қаласының тұрғын үйлерге су орталық мен берілетін судың осы жүйесімен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Енді нұрлы жер бағдарламасы аясында 2017 жылы 6 жоба бар. Оған 2,8 миллиард бөлінді. Бұл енді нәтижесінде Атамекен, Батыр, Баянды 3 және Жыңғылды елді мекендерге орталық сумен жүйесімен қамтамасыз етуге етіледі. Бұның енді ұзындығы бұл құбырдың енді мен сізге үлкендігін қомақтығын айтайын, бір жұмыстың 327 шақырым. Сонымен бірге мына Шапағат ауылы селосы бүкіл биыл енді бүкіл село газбен қамтамасыз етіледі. Бұның енді құбырдың ұзындығы 53 шақырым. Ал аталған жобалар ағымдағы жылдың аяғына дейін бітеді деген жоспарлануда. Ал енді сол бағыттарда жұмыс жасап жатырмыз. Рахмет, Абай Айтбайұлы. Дұрыс, енді бұл ауданның тұрғындарымыздың нағыз көкейтесті мәселелерін шешетін үлкен сала болғандықтан әрине сіздерге жүктелетін жауапкершілік те сіздердің атқарып жатқан жұмыстарыңыз да өте көп екенін білеміз. Өйткені сол салынып жатқан құбырларды оның үйлерге дейін тартылуы, оның ауызсумен, жылумен қамтамасыз етуі, етілуі, осының барлығы сайып келгенде үлкен бір ауқымды жұмыстар ғой. Әрине ол депутаттардың көшпелі отырыстар өткізіп тексеруі, жаңағы салынып жатқан жаңа үйлерді сол немен қамтамасыз ету, бір жаңағы өзіңіз барған кезде көрген кемшіліктеріңіздің барлығын сол комиссияға салып талқылап жаңағы басшыларға айтып осындай осындай кемшіліктер кетіп жатыр, ертеңгі күні қиын болуы мүмкін деген сияқты мәселелерді айту. Енді әрине олардың барлығына тексеру жүргізілсе, бақылау жүргізілсе, бетімен кеткен нәрселерді осы теледидардан күнде көріп жүрміз. Жаңағы үйлерде жарылыс болып, үйлердің жаңа қабырғалары құлап қалып жатқан жағдайлары бар. Жала құдай сақтасын дейміз. Біздің елімізде осындай депутаттардың күшімен, сіздің комиссияларыңыздың күшіменен оларды бақылау жүргізудің арқасында осындай жақсы сапалы құрылыстар өмірге келіп жатқанын көріп жатырмыз. Әрине оның халықтың да ризашылық сезімдері бар, бірақ тұрғындардың көпшілігі біле бермейді. Сіздердің депутаттардың осындай жанқиярлық жұмыс жүргізіп комиссияларда бет сыртыса талқылап турасын айтып жөндетуге деген ықпал етіп отқандарыңыз өте жақсы деп есептейміз. Дәйімді осы жұмыстарды одан әрі жалғастыра береді деп халық сенеді. Енді тағы бір болса, облыстық мәслихаттағы депутаттық фракцияның бір маңызды бір саласы, көп қырлы саласының бірі индустриялық энергетикалық инфрақұрылымды дамыту және шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау көрсету жөніндегі комиссия. Бұл комиссияға облыстық мәслихаттың депутаты Мереке Жауынбайұлы Дүйсенбаев жетекшілік жасайды. Мереке Жауынбайұлы, енді өзіңіз басқарып отқан осы комиссияның жұмысы жөнінде бір толымдырақ түсінік беріп кетсеңіз. Рахмет. Өздеріңізге мәлім, мемлекет басшысының Қазақстанның үшінші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттігі атты Қазақстан халқына биылғы жолдауында өңірлерде индустриялық инновациялық жаңа жобаларды іске асыру жөнінде тапсырмалар айтылған болатын. Президент тапсырмаларына сәйкес индустриялық энергетикалық инфрақұрылымдарды дамыту бағытында облысымызда соңғы жылдары бірқатар жаңа кәсіпорындар салынды. Биылғы жылдың басынан бері жалпы құны 1,2 миллиард теңге болатын 2 жоба пайдалануға берілді. Олар шыны пластикалық құбырлар зауыты жауапкершілік шектеулі серіктестігінің шыны пластикалық құбырлар мен фитингтер өндіретін 3 цехының құрылысы және Ақтау керамзит
жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің керамзит тасын өндіретін зауыт құрылыстары. Бұл құрылыстарды салуға және тұрақты жұмыс жасауға жаңадан 135 жұмыс орны ашылды. Біздің комиссия облысымызда шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту жұмыстарын айрықша бақылауда ұстап келеді. Облысымызда кәсіпкерлік нысандарын барынша қолдау көрсету дамыту бағытында жүйелі жұмыстар жүргізіліп келеді. Маңғыстау облысының кәсіпкерлікті қолдау картасының аясында 2017 жылы 71,5 миллиард теңге жалпы сомасының жаңадан 450 тұрақты жұмыс орны құрылатын 7 жобаны, оның ішінде 5 жобаны толықты және 2 жобаны кезең-кезеңмен пайдалануға беру жоспарлануда. Бүгінгі таңда облыс көлемінде шағын және орта бизнесті жұмыс істеп тұрған субъектілердің саны 46,3 мың бірлікті құрайды. Бұл 2016 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 6,1%-ке көп, яғни 43,6 мың бірлік. Бизнестің жол картасы 2020 бизнесті қолдау және дамытудың бірыңғай бағдарламасы аясында Маңғыстау облысы үшін 2017 жылға жалпы сомасы 1,058 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бағдарлама шеңберінде 2017 жылдың 9 айында 9,2 миллиард теңге болатын 146 жобалды мақұлданды. Бұл өткен жылдың осындай кезеңімен салыстырғанда 1,2 есеге көп. Оның ішінде пайыздық мөлшерлемені субсидиялау бойынша 9,1 миллиард теңге сомасына 103 жоба кепілдендіру бойынша 82,6 миллион теңге сомасында 43 жоба мақұлданды. Нәтижесінде ағымдағы жылдың 9 айында 2320 жұмыс орны сақталып, облыс бойынша қосымша 995 жаңа жұмыс орны құрылды. Есепті кезеңде даму өндіріс бағдарламасының аясында өңдеу секторында 12,8 миллиард теңге сомасы 78 жоба мақұлданды. Шағын және орта бизнес субъектілерінің белсенділігін арттыру мақсатында облыста ауыл кәсіпкерлеріне кредит беру үшін Атамекен микроқаржы ұйымы жауапкерлік шектеулі серіктестігі және Маңғыстау кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы жауапкершілік шектеулі серіктестік жұмыс істейді. Атамекен жауапкерлік шектеулі серіктестігінің 2017 жылдың 9 айында 55,8 миллион теңге сомасында 20 микрокредит беріліп, 49 жаңа жұмыс орны құрылды. Бұл өткен жылдың осындай кезеңімен салыстырғанда 2,5 есе көп. Комиссиямыз биылғы жылдың 10 ай ішінде 3 рет отырыс өткізіп, оларда облыстық кәсіпкерлік және сауда басқармасының, Атамекен кәсіпкерлік палатасының, даму кәсіпкерлікті қолдау қорының және ауыл кәсіпкерлерін қолдау қорының басшылары өз есептерін берді. Депутаттарымыз және комиссия мүшелері облысымызда кәсіпкерлікті одан әрі дамыту мақсатында тиісті атқарушы органдарға бірқатар ұсыныстар жолдады. Негізінен ауыл кәсіпкерлеріне жан-жақты қолдау көрсету, субсидиялар беру, жалпы ауыл тұрғындарына өз кәсіптерін ашуға көмек көрсету мәселелері біздің комиссияның айрықша назарында ұсталып келеді. Бұл бағытында жұмыстарымыз бұдан былай да жалғасын таба береді деп есептеймін. Дұрыс, Мереке Жауынбайұлы, бұл кәсіпкерлікті дамыту дегенде біздің елімізді дамытудың ең бір өзекті салаларының біреуі, өйткені әрбір халқымыздың тұрғындары өзінің жеке кәсіптерін ашып, жұмыссыздықты азайту деген сияқты мәселелердің барлығын шешімін тауып жатса құба-құба. Осыларға да біздің депутаттарымыз өте үлкен өзінің ықпалын тигізіп келе жатқанын сіздің жаңағы баян еткен әңгімелеріңізден байқап отырмыз. Әрине, бұдан ары қарай да жалғасын тауып, осы комиссия өзінің жұмысында әлі де болса, осы ауылдық жерлеріміздегі әсіресе кәсіптерді дамытуға, олардың өзінің жаңағы жеке кәсіптерін ашуға ықпал етсе, өзінің жаңағы аппаратураларын сатып алуға ықпал етсе деген ниеттеріміз бар. Оларға да сіздер көмектеседі деп сенеміз әрине. Енді елімізді дамытудың өте бір күрделі күре тамыры саналатын бұл жолдар. Мына елбасының нұрлы жол бағдарламасының өзі де аты айтып тұрғандай, осы жолдарды дамыту біздің экономикамыздың нағыз драйвері, алға сүйрейтін де осы жолдар. Оны енді барлығымыз білеміз. Оны әсіресе мына жол менен тікелей байланысты жұмыс атқарып жатқан мына сіз мінекей
Нәжмедин Бақтығали өте жақсы білесіз, өйткені анау Қазақстан темір жолының Маңғыстау бөлімшесін басқарып келе жатсыз көрілдерден бері қарай. Оның үстіне мына облыстық мәслихаттағы депутаттық фракцияның дәл осы көлік логистикалық инфрақұрылымдарды дамыту жөніндегі комиссиясына жетекшілік жасайсыз. Енді осы бағыттағы біздің өңірде жасалып жатқан жұмыстарға біршама тоқталып, бір түсінік беріп кетсеңіз дейміз. Көп рахмет. Жалпы депутаттық фракциядағы әріптестеріме де осындай жақсы әңгімелер үшін мен де әңгімемді жалғастырғым келеді. Жалпы темір жолдың саласы бұл экономиканың күретамыры болып есептелінеді бірден. Сонау Маңғыстау өңіріндегі темір жолдың дамуы жалпы 2007 жылдан басталды. Сол жылы елбасының қолдауымен біздің Маңғыстау өңірінде 4 инновациялық жоба салынған. Оның бірі мынау өзен арқылы болашақпен шығатын, Иранға шығатын жол, Горғанға дейін баратын жол. Жалпы ұзындығы 690 км-дей. Одан кейін бейнеу арқылы арқаның астығы мен темірін осы Ақтау порты арқылы өткізу үшін салынатын жол, бұның ұзындығы 1200 км-ге шақырымға жететін еді. Соны салды. Оның ішінде мынау бейнеуден бастап біздің Маңғыстау өңірінің құзырына 298 км-дей біздің құзырымызда. Сол салынды. Кейін мынау теңіз порты, бұл Қазақстандағы Ақтау порты бір жаңғы портқа, осы арқылы шығу үшін, Европаға шығу үшін, қиыр шығысқа шығу үшін тағы да порттың көлемін өсіру керек болып, соған байланысты 14-ші жылы нұрлы жол бағдарламасындағы елбасының бағдарламасында соны арқай дамыту үшін мынау Боржақты Ерсай деген тағы да бір жол салынды. 14-7 шақырым жолдық. Соны арқай ұзартып, мынау біздің Кәрі Каспийдік жағасынан 40 портын салу мәселесі қаралып, ол да азғантай уақыт ішінде өзінің шешімін тауып, сол жолға Ерсай арқылы тағы да 17 шақырымдық жол салынды. Егер де Маңғыстау өңірі сол жылдары бар болғаны 814 шақырым көлемінде болатын болса, темір жолдың көлемі бүгін 1500 км-ге жетті оның. Ол дегеніміз бұл ел экономикасын, оның ішінде біздің Маңғыстау өңірінің экономикасын үлкен өсіруге, дамытуға бірден бір үлкен жігер берді. Әрине жұмыс болғаннан кейін халықтың саны, оның әл-ауқаты, оның әлеуметтік мәселелері де шешілді. Егер 2007 жылы өз алдына дербес бөлімше болып шыққан Маңғыстау темір жолы бар болғаны 3500 адам қызмет атқарса, осы жылдары 6500 адам қызмет атқарып, өзінің бүгін семьясын асырап, жағдайын жасап жатыр. Ол тек қана енді бағдарламада көрсетілген мәселе емес, жалпы өңірдің дамуына, оның ішінде біздің Ақтау порты арқылы құрық салынып атқан мына құрық порты арқылы өтетін үлкен көлемді жүктердің саны күннен күнге өсіп келеді. Күні осы жылдың басында іске қосылған құрық порттың өзінен кеше мынау қазан айының ішінде 1 миллион тоннаға дейін жүкті асырдық. Енді жалпы келесі жылдарда мына салынып атқан жаңағы әртүрлі парк дейді біздерде мынау паромный комплекстің тағы да жалғасын тауып салынуына байланысты бұл көлемді 4 миллион тоннаға дейін жылына есептеп отырмыз. Сонда осы бүгін ертең деп отырмыз, мынау тағы да екінші паромный комплекс ашылып, сол жерінде жаңағы мынау кемелер келіп үлкен жүктерді таситын болады. Бүгін таңда 4 үлкен кеме мынау жүктерді вагонмен тиеп алып кететін, сосын 3 жаңағы кішкентай кемелер құрық порты арқылы тасымал жасап жатыр. Бүгіннің өзінде менің стансымда Маңғыстау өңірінің өзінде 800-дің үстінде вагон осы құрық арқылы өтуге бағыт алып тұр. Және де Ақтау порты арқылы өтетін жүктің де саны көлемі аз емес. Неге десеңіз, сол жылдары сол программаның ішінде мынау солтүстік терминал Ақтау портын салдық қой. Оның көлемінде 60 мың тоннаға дейін сиятын мынау астық өнімдерін жинайтын терминал бар. Осы терминалдарды келген Қазақстаннан барлық келген Иранға шығатын, басқа да елдерге шығатын осы астықтардың қоймасынан бүгін таңда 10-15-ке дейін су кемелері сол жүктерді тасымалдап жатыр. Оның ішінде жаңағы 6 мыңдық жарым бар, 3 мыңдық жарым бар әртүрлі кемелер.
егер де статистиканы алатын болсақ, бүгіннің өзінде мен мынау жылдың басынан тек қана осы Ақбидай деген аталатын морпорт арқылы терминалдан, сосын северный, солтүстік терминалдан 11 мың жарымға деген вагонды жіберген екен. 11 мың жарым вагон. Бұл әрқайсына 5 мың жарымнан, 6 мың вагоннан келіп тұр. Одан басқа біздің мына бейне өңірінде орналасқан тағы да бидайлық жаңағы терминалымыз бар. Онда да жаңағыдай келген жүктерді қорытындылап, соны жаңағыдай егер жем болса или бидай болса оны астыққа айналдыратын, сосын Глобалинк дейтін үлкен бір тағы да мекемеміз бар. Мынау ЗПН-нің бер жағына орналасқан, осы жерге де келіп жатқан вагонның саны бүгінде 140-тай вагон жылдың басынан бері келді. Жалпы енді бұның бәрі еліміздің қарым қатынасын, әл ауқатын әрі қарай өсіріп, сол бірнеше паромдарды күніне жіберуге біз ықпал жасап отырамыз. Енді ол арқылы өтетін жүктердің жаңағыдай жүктердің несі бұл бидай, темір, сосын мұнай, мұнай өнімдері. Бұлардың бәрі Бакудың паром арқылы Алят деген паром бар, сол арқылы арғай Грозный арқылы, Поты арқылы Европаға арғай шығып кетеді. Жалпы енді соңғы елбасының 14-ші жылғы 2014-ші жылғы бағдарламасында тек қана темір жолдың мәселесі емес, біздің өңірдің апта жолдарында түзеу, жаңадан салу, өздеріңіз білесіздер, мынау күні кеше 470 шақырымдық бейнеу шетпенің жолдары салынып іске қосылғаны қандай да жақсы адамдарға жақсы қарым қатынас жасауға үлкен әсерін тигізді. Соның арқасында бүгін тағы да осы нұрлы жол программасы менен анау Ақжетке дейін ары қарай Нүкіс қаласына дейін тағы жол салуға үлкен қаражат бөлініп бүгін ол жұмыстар істеліп жатыр. Ол жолдар деген мынау Орал қаласына Россияға тікелей шығып кету үшін және де Өзбекстан көршілес ел Өзбекстанның үлкен өнімдерін біздің мынау Ақтау арқылы біздің Маңғыстау арқылы мынау порт арқылы шетелдерге де шығару мәселесі. Біз тек қана ертеңгі Қазақстанның жүгін ғана тасып отқан жоқпыз. Әрине болашақта Қытайдың Еуропаға шығатын жүктерінде осы біз арқылы, сосын мынау Индонезия арқылы өтетін келетін жүктерді то анау Қытайдың Ляньяньган деген қаласынан бір қаланың провинцияның өзінде 75 миллион адам тұрады. Сол 75 миллион адамның істелінген өнеркәсіптерін мынау Сухой порт дейді, біз енді жаңағыдай Алтын көл деген Қорғас арқылы әкеліп, сол жерде бір терезеден бір терезе, бір есіктен бір есік деген программа бар. Сол арқылы бір жерден тиімізде, сол Ақтау порт арқылы или Құрық порт арқылы Еуропаға, болмаса қиыршысқа шығуға жұмыстанатынбыз. Одан арғай енді Турцияның да жүктері қазір тасымалдауда. Былтырғы жылдары өзіңіз білесіз, азғантай неге байланысты үлкен тасымал жүктерінің бәрі Россия арқылы өтетін жүктердің бәрі біздің паром арқылы өтіп жатыр. Әлі күнге дейін күніне 30-35 автомашина жаңағыдай тиеліп, ол да ары қарай жолын тауып сапарға шегіп жатыр. Келген қайтқан автомашиналарды біздің Құрық порты арқылы қазір түсіріп еліне қайтарып жатырмыз. Енді осындай машиналардың, автомашиналардың, фурлардың сыймауына байланысты Құрық портқа және сондай бір терминал жаңағыдай паромный комплекс дейді сондайды салып жатыр. Бұл да алла болса жылдың келесі жылдың басында осы жылдың аяғында өзінің нәтижесін беріп іске қосылуы тиіс. Жалпы енді біздің мына темір жол бағытындағы тасымалдау жөніндегі біздің жалпы бағытымыз бұл қауіпсіз және сақтаулы жүктерді алған жақтан өзінің баратын жеріне дейін жеткізу болып табылады. Енді біздің бүгінгі депутаттық корпустағы басты мәселеміздің өзі бұл осылардың дұрыстап жұмсалуы, қаражаттың жұмсалуы, олардың дұрыс игерілуі, қалай да бірде болмасын уақытында пайдалануға берілуі, соны біз үлкен назарда ұстап жұмыс жасап жатырмыз. Ол жөнінде де әр фракцияда әр үлкен жиналыстарда ол мәселелер қойылып, айтып шешімін тауып жатыр.
Рахмет. Нәке. Енді дұрыс, жаңа бұл жолдар шынында да күретамыр ғой. Өлкеміздің дамуына үлес қосатын ең басты күретамыр осы жолдар. Темір жол болсын, автожол болсын, су жолы болсын, әуе жолы болсын, елбасының да айрықша атап өтіп отқан нәрсесі де осы. Оның ішінде біздің Маңғыстау өңірі осындай көлік логистикалық жаңағы түйіскен жаңа тоғыз жолдың торабы дейді ғой, тоғыз жолдың торабы деп айтуға толық негіз бар өлке. Иә, оның үстіне мінекей елбасының биылғы жолдауында да айрықша атап өтті елбасы құрықтағы паром өткелінің маңызы өте зор екендігін. Бұл паром өткелі арқылы анау Баку, Бакуден қазір осы жақында ғана пайдалануға берілді ғой, Баку Тбилиси Карска дейтін темір жол. Оған біздің Сағынтаев барып осы ашылу салтанатына қатысып қайтты. Одан әрмен қарай Түркияның жаңағы үлкен жерорта теңізіндегі портына барып, Мерсин дейтін портқа барылып, біздің 600 тонна астығымыз барып сол жерге түсірілді. Міне осындай жаңағы өзіңіз айтқандай Қытайдың тауары да біздің үстімізбен өтеді. Сосын елде болса ерін кетеді деген бар ғой қазақта. Біздің еліміздің үстімен өткеннен кейін ол тауарлардан біздер жаңағы ақшасын алып қалып жатырмыз ғой, солай емес? Иә, күнделікті Қазақстанда тиелетін жалпы астықтың саны, осы біздің Ақтау порты арқылы өтетін саны 250 вагонға дейін күні тиеді. Біздің тек қана біздің ақты бір неге терминалға. Дұрыс. Былай айтқанда, иә. Бұл енді өте ауқымды жұмыс. Сонда өте ауқымды. Екі күнде 500 вагон, біз соны 60 мыңдық терминалға, сосын 23 мыңдық терминалға екеуіне сыйыстырып, сыйыстырғаннан кейін ары қарай тасымалдауын қамтамасыз етіп отырмыз кемелерменен. Дұрыс. Осының барлығы біздің өңірдің де халықаралық маңызының өте зор екендігін көрсетеді. Себебі анау Еуропаның елдеріне дейін Ақтау порты арқылы өтіп келді деп өткенде теледидардан көрсетті. Анау Гамбургтегі үлкен терминалға осы Ақтау портынан барған жаңағы контейнерлерді жүктеу арқылы келгендігін айтып жатты. Бұл жолдың анағұрлым бұрынғыдан анағұрлым қысқарып тауарлардың, өнімдердің әбден мезгілінде жетуіне үлес қосып жатқан. Және теміржолшылардың бірден бір міндеті мынау контейнер деп айтсыз ғой. Мынау қазіргі таңда мынау өз алдына контейнер пойыздарды бөлек шығарып, соны үлкен жылдамдықпен жеткізу мәселесі алға қойылды. Бір тәулікте 1200 километрге жүгіреді қазір. Қауіпсіздікті сақтай отырып, сол 1200 километрмен тәулігіне жаңаларды, жаңа жүктерді елге жеткізіп беруіміз керек. Біздің басты міндетіміз бүгін бірде бір сол. Дұрыс қой. Келген тауарлардың бүлінбей, шашылмай, төгілмей баруының өзі де осы жердегі сіздердің жауапкершілігіңізге мықты байланысты. Оның үстіне мына автожолдардың салынуы да біздің өңірдің әлеуетін анағұрлым арттырып отыр. Иә, мына Ақтаудан Жетібайға дейінгі, Жетібайдан Шетпеге дейінгі автобан, одан әрмен қарай Бейнеу, Бейнеуден Атырауға дейінгі жолдар тіпті тамаша жүріп тұруға өте жақсы жағдай туғызып жатыр. Мұның өзі де халықтың әлеуметтік жағдайын анағұрлым арттыратын бір үлкен күретамыр деп саналады. Сондықтан бұл жұмыстар одан әрмен жалғасады. Сіздердің депутаттық корпусыңыз, депутаттық жаңа комиссияңыздың мүшелері осы жағдайын әлі де болса өздеріңіздің бақылауыңыздан мықтап ұстап, одан әрмен дамытуға үлес қосады деген сенім бар. Енді мына хабарымызды аяқтайтын, қорытындылайтын кезде бір жалпы депутаттық барлығы өздеріңізге белгілі бір сұрақтарды қойсам деп отырмын. Енді өздеріңіздің осы өңірімізді дамытуға қосып жатқан үлестеріңіз жөнінде өздеріңіз салаларыңыз бойынша айтып өттіңіздер. Енді фракциядағы комиссияның жұмысынан да тыс осы өздеріңіз қатысатын көптеген комиссиялар бар. Біздің Нұр Отан партиясында өтіп жатқан партиялық тыңдаулар бар. Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасында қабылданған 7 бағыт бар. Осы бағыттар жөнінде де сіздер қатысып, істеп, жұмыс жасап жатсыздар. Осы бағыттарда қандай мәселелер көтеріліп жатыр? Өздеріңіздің бағыттарыңыз, өздеріңіздің қосқан депутаттық үлестеріңіз жөнінде де бір хабар беріп өтсеңіз дейміз. Атеке, өзіңізден бастайық. Жалпы мына облыстық мәслихат депутаттары болсын, аудандық, ауылдық округтер депутаттары болсын, мына мемлекеттік бағдарлама
мемлекеттен берілетін қаражаттың уақытында тиімді жұмсалуына негізі бағытталады жұмысы деп мен өзім есептеймін. Халық арасынан шыққаннан кейін қай депутатта болсын, халықтың ішіндегі ішкі сұраныстарымен толықтай хабардар. Ол міндетті бір салаларды аралап көру, көшелерді аралап жүру арқылы көрінуі мүмкін емес. Жалпы сол елдің тұрғыны болғаннан кейін сол жерде қандай да бір бағдарламаларды пайдаланғаннан кейін көзін көріп жүреді, қолың жетіп жүреді. Мысалы жаңағы Абай Айтбайұлы айтып кеткен, мысалы мен Түпқараған ауданын айтатын болсам, жаңа су мәселесі елдің арасындағы, мына жылу мәселесіне келгенде газ мәселесі, газдың өзінің жүйелі қалыпқа жетуі үшін ең қажеттісі ол мына жарық жүйесінің жеткізілуі. Мысалы мемлекеттік бағдарлама, облыстық бағдарламалардағы мемлекеттік республикалық немесе мына жергілікті бюджеттен беріліп жатқан қаражаттарды тиімді тең халыққа бүгінгі қажеттілігіне байланысты талқылауға түсетін үлкен комиссия бар. Мысалы соның арқасында қазір Маңғыстау облысында мысалы қуанып және мақтанышпен айта аламыз, көптеген жерлеріне толықтай газбен қамтылған. Мысалы кейбір адам қоныстанбаған болашақта берілуі мүмкін жерлердің өзіне де газ жүйесі жеткізіліп отыр. Одан кейін жарық жүйелері, одан кейін су жүйелері. Мысалы мінекей Түпқараған ауданына Абай Айтбайұлы тағы да басып айтып жатқан мысалы су жеткізудің өзі осы елдерге, елді мекендерге судың керектігін мына депутаттардың ауылдық жерлерде, ауылда өзінің тұрған жерлерінде барғанда мысалы комиссиялардың қандай да бір нысандарды аралағандағы көргендегі сұрақтарынан туындаған мәселе. Бұл және мемлекеттік бағдарламада бар ауыз суменен қамтамасыз ету мәселесі. Ел арасында сұрақ туындауы мүмкін, біздің үйде су жоқ әлі деген мысалды. Ол ауыл алдағы уақытта ол үй сусыз қалады деген мәселе емес. Жаңа өзіңіз айтқандай, әріптестерім айтып кеткендей, сметалық құжаттар бар, жасалатын сараптамалар бар, тұрғындарға есептелетін есептер бар, соған жүйелі жетіп отырады. Енді сен не бітірдің деген әңгімеде, мысалы депутаттардың барлығының қатынасатын, жаңа өзіңіз айтып отырған, жаңағы кейде қатты-қатты сөзге барып, мемлекетте қызмет етіп отқан департамент басшыларымен, мысалы қаражат бөліп отқан департамент басшыларымен, немесе құрылыс, білім, денсаулық басқармасы басшыларыменен, әрине туризм басқармаларымен сөзге қалып қалатын жерлеріміз бар. Себебі біз өзіміздің жүрген жерлерімізде мысалы осы саланың бүгін дамып кеткенін жақсы көріп отырамыз. Мысалы туризм саласы бойынша да мысалы әр аудандағы туризмге керек, соған пайдалануға қажетті деген нысандардың есепке алынғандығын жақсы көреміз. Елге келген, өңірімізге келген қонақтардың сол жерлерді барып көргенін жақсы көреміз. Осы Маңғыстау облысының тарихымен терең оқып оны түсінгенін жақсы көреміз. Осы бағытта туризм басқармасына осындай бағытта әңгімемізді айтамыз. Екінші білім басқармасына келгенде қандай мәселе қозғалуы мүмкін біздермен депутаттармен, қандай жұмыс жасалуы мүмкін. Мысалы жаңа өзіңіз байқап отырғандай соңғы кезде мемлекет бағдарламасына сәйкес мына қолжетімді баспана, жаңа әріптес ағаларым айтып кетті, әрбіреу әр саланың топ басшысы, тұрғын үй мәселесі, қолжетімді тұрғын үй мәселесі, шағын орта бизнес дамыту бағытындағы. Мысалы салынып жатырған үйлердің арасынан әлі күнге дейінгі мектептің кенже салынуы, мысалы балабақшасының кіріп салынуы, я болмаса мәдени ошақтарының кейбір жерлерде мүлдем болмауы әрине бізбен әңгіме айтылады. Егер ол уақытында салынып жатырса, мәдени ошақтары, кітапханалар, я болмаса мектептер топ көп көп болып салынып жатырса, ол менің жасаған жұмысым еді, менің айтқан ісім еді деп айту біз үшін қиындау. Бірақ талабымыз бүгінгі күнде бар. Мысалы қай ауыл болсын, аудан болсын, бас жоспар деген бар. Бас жоспардың мысалы үшін бүгін сақталуын біз талап етеміз. Мысалы кейбір мектептер ауылдың сырт жағына салынғандығы, ол мектепке ертеңгі балалардың баратын жолы мысалы қашық болуы мүмкін, тасымалдауы қиындауы мүмкін. Мысалы өз бәріміз білеміз, көріп жүрміз, мектептердің төңірегінде
балалар тасыйтын аялдаманың жоқтығы. Мысалы, мектептің жанында болу керек деп айтамыз біз. Неге біз генпланда қарамайсыңыз? Неге мектеп салған уақытта сметалық жобалыққа неге кірістірмейсіз? Мысалы, қандай құрылыс салмасын, мысалы, сол саланың маманы қатыстырылмайтындығын да айтамыз. Мысалы, мектеп салынатын болса, білім саласы қатынаспайды. Қаражат бөлуге келгенде сұрайды, құрылысшы өзі салады, мердігерді заң аясында анықталады, мектеп салынады. Бірақ мектептің қасына сол балы, мектептің кішкентай балдарын таситын автобустың тұратын жері, балаларды алатын жері келесі шағын аудандарда, я болмаса жолдың ар жақтарында, я болмаса жарықтанбаған жер. Біз міне осы мәселелерді де айтып келеміз. Дұрыс, Атқош Жаманғалиұлы, өте дұрыс енді. Бәріміз үшін осы, бәріміз ойымыз Атқошымыз жеткізді-ау деп ойлаймын. Жалпы бүкіл депутаттардың әңгімесі ғой. Бұл қайғысының бөліп алатын жұмыс жоқ. Газдың жетуі, светтің болуы, судың келуі, балалардың жақсы жаңа автобуспен тасымалдануы, мектептің қасында автобустың болуы, жолшыбай кішкентай балдардың асханаларының тұруы. Бүкіл 7-8 жыл бұрын десінде де мындай сұрақтар көбейіп еді. Қазір енді мінекей азайып келатыр. Бұл енді өте жақсы қуантатын мәселе. Сондықтан мен де жақында осы Нұр Отан партиясының алаңында партиялық тыңдау өтті денсаулық саласы бойынша. Жаңа Атқош Жаманғалиұлы айтып отқандай, бұл жерде денсаулық саласына қатысты бүкіл облыстағы бас дәрігерлер, жаңа емханалардың бас дәрігерлері, білікті мамандар, дәрімен қамту мәселесі түгел-түгел осы партиялық тыңдауда талқыланды. Оған міне Атқош Жаманғалиұлы өзі денсаулық саласы бойынша бағыттың куратор болғандықтан өзі жүргізіп өзі тыңдап отырды, өзі баяндама жасады. Осында да өте өткір-өткір мәселелер айтылды. Жаңағы айтып отқандай, Атқош Жаманғалиұлының айтып отқандай, кейде басшыларға тікелей айтып, оның көңілің бар деп неғылып айтпай, тіке айтқанның өзі шынында да үлкен-үлкен жаңағы өзінің ықпалын тигізеді деп есептейміз. Принципте депутаттардың мынадай мақсаты жоқ, бір нәрсені ұрысу арқылы, керісу арқылы, я болмаса жариялау арқылы мен мынаны шештім деген. Жалпы облыстағы болып отырған жаңалықтар, жалпы мына логистика саласында шағын орта бизнестерді дамыту, атамекен палатасымен жұмыс жасау, жаңағыдай кемшіліктерді орын алған біз талқылап отырамыз. Әрине бізді алаңдатады 358 дәрігердің, мысалы, денсаулық басқармасында вице-министрдің докладындағы 358 дәрігердің жетіспейтіндігі бізді қатты алаңдатады. Себебі ертең еліміз міндетті сақтандыру саясатына аяқ басады. Ол кезде дәрігеріміз жетпесе, міндетті сақтандырудың кезінде кімге барып емделеміз? Я болмаса облыс көлеміндегі тұрған, пайдаланынбай тұрған, кейбір қыруар қаражат қалынған, мысалы, дәрігерлік аппараттар, оборудование деп айтылып жатады ғой, құрал жабдықтары тұрғандығы да бізді алаңдатады. Біз оны да іске қосуын талап етеміз. Қосылып істеліп жатырғандар да бар. Дұрыс. Енді құрметті депутаттар, қадірлі телекөрермендер, өте жақсы тұшымды әңгімелеріңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Бұл мәселе, бұл депутаттармен әңгімеміз тек қана бүгін басы деп есептейік. Әлі де жалғаса беретін болады. Өйткені әлі де осы ел ертеңі телебағдарламасы арқылы айтатын нәрселерім бар деп ұмсынып отырған депутаттарымыз бар. Енді жалпы айтқанда әлгіндегі сөзіміздің жаңа қорытындысы, депутаттық корпустың атқарып жатқан жұмысы сан алуан әлі ұшан теңіз. Оларға шын мәнінде де сіздердің халықтың қалаулы екеніңіз, аманат жүгін арқалап жүрген жауапкершілікті мықты сезінгендіктен өздеріңіздің жұмыстарыңызда жетеді, мен білемін. Темір жолда болсын, болмаса Маңғыстау мұнайгазда болсын, қалған өздеріңіздің жұмыстарыңызды, ол да шаш-шетектен көп. Бірақ соны қарамастан біздің Нұр Отан партиясының шақыруына, Нұр Отан партиясының партиялық қабылдауларына, Нұр Отан партиясында өтіп жатқан партиялық тыңдауларға қатысып өз ойларыңыздың білдірудің өзі де осы сіздердің үлкен жауапкершілік жүгін сезінгендіктеріңіз деп есептейміз. Қадірлі телекөрермендер, хабарымыз осыменен аяқталып келе жатыр. Енді
депутатымыз болайық, басқа да басшы қызметтегі азаматтарымыз болсын, біздің барлық мақсатымыздың еліміздің ертеңін нұрлы ету, бүгінгі таңдағы жұмыстарымыздың барлық жемісті болып, еліміздің, оның ішінде біздің облысымыздың өркендеуіне өзіміздің үлесімізді қосу болып табылады. Сондықтан еліміздің ертеңі нұрлы болсын деп хабарымызды аяқтағымыз келеді. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.